Ресей президенті Владимир Путин Сочиде Түркия президенті Режеп Тайып Эрдоғанмен кездесті. Басқосудың нәтижесінде қос тарап Сирияның Идлип өңірінде буферлік аймақ құру туралы келісімге келді. Бұл туралы толығырақ Шартарап айдарында әріптесім Бақыт Топтаева тарқатып айтады. Бақыт, сонымен қайырлы кеш. Жалпы бұған дейін Сирия үкіметі Идлип аймағын содырлардан азат етеміз десе, енді кезекте буферлік аймақ құрамыз дейді. Бұл кімге тиімді? Қайырлыш Нұрбек, я рахмет. Расымен буферлік аймақты құру ең алдымен Идлибтегі бейбіт халыққа тиімді. Бұл туралы бірер сәттен кейін айтатын боламыз. Ресей мен Түркия бірлесіп, Сирияның Идлип өңірінде буферлік аймақ құрады. Бұл Башар Асад күштерінің Идлип аумағына шабуыл уақытша тоқтатылады деген сөз. Ресей президенті Владимир Путиннің айтуынша, қазанның 10-на дейін бұл өңірден қару-жарақ пен техника шығарылуы тиіс. 10 октября 2018 года. Түркия президентінің ұсынысы бойынша қазан айының 10-шы жұлдызына қарай Идлип провинциясынан оппозициялық топтардың танктеріні, минометтермен өзге де қару жарағын шығару жоспарланып отыр. Ортақ шешім бойынша бұл әрекет Сириядағы жағдайды тұрақтандыруға оң ықпалын тигізеді және Сирия Араб Республикасы бұл іске қолдау көрсетіп отыр. Бұл мәселені әлі бүге-шүгесіне дейін талқылаймыз. Сирияның қазіргі жағдайын ескере отырып, бейбіт халықтың мүддесі үшін қауіпсіз аймақты құру аса маңызды. Осындай пікірмен бөліскен Түркия басшысы бұл шешімнің Астана процесінің ұстанымына толық сай келетін атап өтті. Сайын Путинле Идлип мәселесінің Астана рухына... Идлип мәселесіне қатысты қабылдаған шешіміз Путин мырзамен пікіріміз бір екенін айқын көрсетеді. Астана процесіндегі талқылауларға да сәйкес келеді. Бірлесе отырып, сырттан келетін арандатушылыққа қарсы тұрамыз. Буферлік аймақтың шекаралары қатаң күзетіліп, бақылауда болады. Сонымен қазан айының 15-сіне қарай Идлиптің 15-20 шақырымды құрайтын аумағы бейбіт алаңға айналмақ. Аймақты Түркия мен Ресей әскерлері күзетеді. Айта кетейік, қазір Идлипте Біріккен ұлттар ұйымының есебі бойынша 3 миллиондай адам өмір сүріп жатыр. Олардың 1,5 миллионы Сирияның өзге де аймақтарынан келгендер. Бейбіт халықты әскери шабуылдардан қорғау мақсатында арнайы қауіпсіз аймақ құру шешімін өзге елдің саясаткерлері де қолдайды. Бұл жайында Иранның сыртқы істер министрі Мухаммад Джавад Зариф твиттерде мәлімдеме жасаса, ақыштың әскери барлау басқармасының жетекшісі Вашингтонда өткен стратегиялық және халықаралық зерттеу орталығының жиынында тілге тиек етті. Анкара мен Дамаск арасындағы дипломатиялық келіссөздер Иран, Ресей, Түркияның басын қосқан Тегеран саммиті және де Сочиде өткен кездесу. Осының барлығы да жауапкершілігі аса жоғары дипломатиялық келісімдер екені сөзсіз. Нәтижесінде Идлиптегі соғыстың алдын алуға мүмкіндік туды. Ресей президенті Путин мен Түркия президенті Ердоғанның осындай келісімге келуі көңілге үміт отын ұялатады. Идлиптегі жағдайға байланысты Біріккен ұлттар ұйымы да өз алаңдаушылығын білдіреді. Сирия мәселесі жөніндегі комиссияның төрағасы Пауло Пинехиро 3 миллион тұрғыны бар аймақтағы жағдайды саяси келісім арқылы тұрақтандыру қажеттігін айтады. Біз барлық тараптарда сабырға келіп, қайғылы жағдайды болдырмас үшін саяси диалог құруға, бар күш жігерді жұмсауға шақырамыз. Идлиптегі бейбіт халықты қорғау үшін барлық тараптар дөңгелек үстел базында тиісті шешімдер қабылдағаны жөн. Сонымен бұдан шығар түйін Идлиптегі бейбіт халықтың жағдайы әлем жұртшылығының назарында. Ал буферлік аймақты құру қаншалықты нәтиже береді, оны алдағы уақыт көрсетеді. Менде бар осы, Әнуарбек. Әлбетте, бастысы бейбіт халықтың өмірі тыныш болғаны ғой. Расымен, ол расын.